Қазақтың жас әнші қызы Европаны таң қалдырды. Димаштың Лондондағы концертінде ән салған ақтөбелік Нарғыз Жанзақова Испанияда өткен байқаудың бас жүлдесін жеңіп алды. Жас өнерпазды жерлестері әуежайдан үлкен құрмет қошеметпен күтіп алды. Талантты қыз Туонда байқауында алдымен қазақ тілінде, кейін испан тілінде ән салып, көрермендер мен қазылардың үлкен қошеметіне ие болған. Нарғыз 5 жасынан бастап ән айтады. Қазір Қазанғап өнер мектебінің вокалдық класында оқып жүр. Бұған дейін Ақтөбеде өткен бақытты бала халықаралық ән байқауында топ жарған еді. Сондай-ақ Димаш Құдайбергеннің Лондондағы ұмытылмас күн концертінде ән шырқаған болатын. Ол Димаш ағам үлкен сахнаға шығуыма жол салды дейді. Был конкурс Испания, Малага қаласында өтті. Был конкурс наты Туонда, яғни сенің толқының, сенің бастауын деген мағынаны білдіреді. Был конкурс әрине қиынға соқты, себебі өте мақты балалар, Россиядан, яғни он шақты елден келді көп балалар. Бірақ соның барлығын жене білдім. Өткені ол ең бірінші өзіне сенімділік, және де ең басты дайындық болды.